Өкпе аускультациясы және тыныс алу жиілігін санау техникасы. Төлемісқызы Нұрила, 436 топ. Өкпе аускультациясын жүргізбес бұрын біз науқастың оң жағында және алдыңғы бетіне шығамыз. Өкпе аускультациясын жүргізу үшін бізде аускультация жүргізетін бөлме тыныш әрі жарық болуы керек. Екіншіден, бізде науқастың денесінде түк көп болған жағдайда біз оны сулап, ал шамадан тыс көп болған жағдайда оны алып тастау арқылы тыңдай аламыз. Себебі көп түк болса, біз тынысты анық ести алмауымыз мүмкін. Үшіншіден, науқастан орташа қалыпта ғана дем алуын сұраймыз. Себебі науқас терең дем алып шығаратын болса, кей науқастар есінен танып қалуы да мүмкін. Өкпе аускультациясын жүргізбес бұрын науқастан орташа қалыпта дем алып дем шығарып тұруын сұраймыз. Одан кейін фонендоскопты құлағымызға тағып, фонендоскоптың жағақшасын қолымызға жылытып аламыз және спиртпен өңдеп аламыз. Ең бірінші нүкте өкпе аускультациясын тыңдайтын нүктелерді аускультация нүктелері деп атайды. Ең бірінші нүкте бұл бізде бұғана үсті аймағы. Екінші нүкте төстен 1 см сыртқа бірінші қабырға аралықтан тыңдаймыз. Үшінші нүкте линия парастерналис аймағында екінші қабырға аралықтан тыңдаймыз. Төртінші нүкте линия медиаклавикулярис аймағынан үшінші қабырға аралықтан тыңдаймыз. Бесінші нүкте қолтық ойығынан тыңдаймыз. Алтыншы нүкте 7-8 қабырға аралықтан қолтық ойығының астынан тыңдаймыз. Қолыңыз көтеріңіз. Өкпе аускультациясындағы келесі нүкте бұл бізде жауырын үсті аймағы. Келесі нүкте жауырын аралықтарын тыңдау. Жауырын аралықтарын тыңдамас бұрын бізбен науқастан өзін-өзі құшақтауын сұраймыз. Жауырын астынан тыңдаймыз. Өкпе аускультациясын қорытындылай келе, біз өкпе үстінен визикулярлы тыныс естідік. Қосымша тыныс шығулары жоқ. Науқастың тыныс алу жиілігін санау үшін ең алдымен тыныс алу типін анықтаймыз. Дем алып дем шығарыңыз. Науқастың байқап отқанымыздай тыныс алу типі құрсақтық. Енді қолыңыз беріңіз. Науқастың оң қолын алып, бізде қолымызды пульсқа қойып, 1 минут көлемінде есептейміз. Тыныс алу жиілігі бойынша қорытынды науқастың тыныс алуы минутына 17 рет. Бұл қалыпты норманы құрайды. Нормада тыныс алу жиілігі 16-20 рет. Науқастың тыныс алу жиілігін көп жағдайда біз науқасқа білдіртпей есептеуіміз керек. Себебі көп науқас тыныс алу жиілігін есептеймін деген кезде абыржып қатты тыныс алып кетуі мүмкін, немесе терең тыныс алып кетуі мүмкін. Бұл бізде брадипноя немесе тахипноя салдарын көрсетуі мүмкін. Солайша біз қате қорытынды алуымыз мүмкін. Тыңдағандарыңызға рахмет.